Баршаңызға сәлем. Бүгін біз өте дәмді әрі жұқа болып шығатын блины дайындайтын боламыз. Дәл осы видеоны көріп отқан болсаңыз, арнама қосылып кетіңіз. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, комментарияға жазып кетіңіз. Мен міндетті түрде жауап беремін. Бізге керек заттар: 2 жұмыртқа, сұйық май, шекер, ұн, сүт және міндетті түрде қайнаған су. Блиныдың өте жаңағы ажурные блинчики дейді ғой. Сондай болып шығуы ол қайнаған суға байланысты. Қайнаған суды міндетті түрде қосыңыздар, сонда өте керемет блинчиктеріңіз шығады. Мінекей 2 жұмыртқамызды, оның үстіне шекерімізді, аздаған тұзымызды, майымызды салып, жақсылап венчикпен араластырамыз. Үстіне сүтімізді қосамыз. Мен бұл жерде кішкене қышқыл болып бастаған сүтті қостым. Таза сүтті де қоссаңыздар болады. Ұнымызға аздаған сода қостым. Сода я болмаса разрыхлитель қоссаңыздар болады. Мінекей жақсылап араластырдық. Осындай сұйықтық шығады. Енді дәл осылай табамызды майлап, оның үстіне блинчигімізді салып, жақсылап 2 жағын пісіріп аламыз. Майлап отыруды ұмытпаңыздар. Мен әдейі осы табамды тазаламадым. Тазаладым енді. Астын міндетті түрде тазаладым. Сіздерге өте күшті видео жасау үшін табамды осылай сақтадым. Кейін көресіздер, күшті әрі оңай тез жасалатын табаны қалай тазарту керектігін көрсететін боламын. Неге табаң осындай таза емес деп айтып жүрмеңіздер. Мінекей біздің блинчиктерімізді осылай салып дайындап жатырмыз. Блинчиктердің шет жағы білесіздер, кейде қатты болып қалады. Сол үшін піскен бойдан осылай үстін барлық шетін жауып алатындай қылып, осылай үстін жауып қоямыз. Мінекей біздің блиналарымыз дайын болды. Өте жұқа әрі дәмді болып шықты. Сіздер де жасап көріңіздер. Арнамызға жазылуды ұмытпаңыздар. Подписаться батырмасын басыңыз.